Сәлем достар, бүгін біз қазақ эстрадасының ең танымал әрі ең көп талқыланатын әншілерінің бірі Ерке Есмахан туралы әңгімелейміз. Оның әндерін миллиондаған адам тыңдайды, әлеуметтік желідегі әрбір жазбасын жүздеген мың адам бақылайды. Бірақ Еркенің өмір жолы қандай болды? Ол қалайша қарапайым ауыл қызынан Қазақстанның ең танымал жұлдыздарының біріне айналды? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Ендеше арнамыздан алыстамаңыз, лайк басып, комментарий жазып қолдап отырыңыздар. Ерке Есмахан 1984 жылы Ақтөбе облысы Ырғыз ауданында дүниеге келген. Бала кезінен өнерге жақын болып өсті. Көпшілік білмейтін қызық терек, Ерке алғашында эстрада әншісі емес, опера әншісі болуды армандаған. Музыкаға деген қызығушылығы ерте оянып, ата-анасы оның қабілетін байқап, арнайы музыкалық білім алуына қолдау көрсетеді. Ол Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінде, одан соң Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында білім алады. Сондықтан Еркенің қазіргі сахнадағы жетістіктің артында көп жылдық кәсіби дайындығы жатыр. Көпшілік оны бірден танымал болып кеткен әнші деп ойлауы мүмкін, бірақ оның өнер жолы оңай болған жоқ. Үлкен сахнадағы алғашқы қадамдарын ол Іңкәр қыздар тобында бастады. Бұл топтың продюсері Баян Алагөзова болатын. Сол кезеңде Ерке сахна мәдениетін үйреніп, шоу-бизнес әлемінің қыр-сырын меңгерді. Алайда нағыз танымалдылық оған жеке шығармашылық жолға шыққаннан кейін ғана келді. Еркенің халыққа кеңінен танылуына бірнеше ән себеп болды. Алғашқы танымал шығармаларының қатарында Асыл арман, Бал сезім, Айша бибі әндері бар. Бірақ оның шығармашылық өміріндегі үлкен серпіліс 2015 жылы болды. Ол кезде Ерке мен Төреғали Төрәлі орындаған Алло әні бүкіл елге танылды. Ән қысқа уақыт ішінде хитке айналып, халықтың сүйікті туындысына айналды. Бірақ бұл тек бастамасы еді. 2017 жылы шыққан Қайда әні Еркенің шығармашылық тағдырын түбегейлі өзгертті. Бұл ән Қазақстанда ғана емес, шетелдегі қазақтар арасында да үлкен танымалдыққа ие болды. Клип миллиондаған қаралым жинап, қазақ тіліндегі ең танымал музыкалық бейнебаяндардың біріне айналды. Сол кезден бастап Ерке Есмахан елдегі ең сұранысқа ие әншілердің қатарына қосылды. Одан кейін шыққан Аэропорт, Сен қыз және басқа да әндері оның жұлдыздық мәртебесін одан әрі нығайтты. Көп адам Еркені тек әнші ретінде таниды, алайда оның тағы бір ерекше қыры бар. Ол өзін продюсер ретінде де сынап көрді. 2018 жылы жарық көрген Кафе Махаббат фильмнің продюсері болып, басты рөлдердің бірін өзі сомдады. Бұл оның тек сахнада ғана емес, кино индустриясында да жұмыс істей алатынын көрсетті. Ерке туралы айтқанда, оның әлеуметтік желідегі белсенділігін ерекше атап өткен жөн. Бүгінде ол Қазақстандағы ең ықпалды Instagram тұлғалардың бірі саналады. Миллиондаған оқырманы оның өміріндегі жаңалықтарды күн сайын бақылап отырады. Жанкүйерлердің